Үшінші мегаполисте еңбек мобильділігі орталығының ұйымдастыруымен Тұран аудандық мансап мекемесінде кезекті бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Мұнда Шымкент қаласындағы үздік және танымал жұмыс беруші компаниялар, мемлекеттік мекеме мен ірі кәсіпорындар жиналған. Жәрмеңкеде жастарға 4000-нан астам бос жұмыс орындары ұсынылды. Сала мамандары жұмыс іздеушілердің мүддесін көздей отырып, шара барысында жалақы, еңбек шарттары мен қауіпсіздігі жөнінде толық мағлұматтар берді. Жәрменке сондай қалалық жастар ресурстық орталығы және жастар рухы ұйымының қолдауымен ұйымдастырылды. Жұмыспен қамтуға бағытталған шара бірінші кезекте халықтың мүддесін көздейді. Мақсат жұмыс берушілерді тарта отырып, жоғары оқу орындары мен колледж түлектерін еңбекпен қамту. Жәрменкеде білім беру, медициналық, техникалық, жеңіл және тоқыма өнеркәсіп мен басқа да қызмет көрсету салалары бойынша 4000-нан астам уақытша және тұрақты бос орындар ұсынылды. Жұмыс беруші 35 мекеме азаматтарды еңбек шарттары және жалақы көлемімен таныстырып, мансап жолын бірге бастауға шақырды. Бүгін Шымкент қаласы әкімдігінің еңбек мобильділігі орталығы, жастар ресурс орталығы мен және де қаламыздағы жастар рухымен бірлесіп, халықаралық жастар күніне орай осындай бос жұмыс орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылуда. Бүгінгі енді жәрмеңкенің мақсаты қаламыздағы жастардың жаңағы жұмыспен қамтылуы. Мақсат қойып отырмыз, және де осы ниет жастарға, жұмыссыз жүрген жастарға арналады. Енді бүгінгі жәрмеңкеге қаламыздағы 35 ірі және орта мекемелер 4000-ға жуық бос жұмыс орындарын ұсынуды. Бос жұмыс орындарымыздың өзі тұрақты және уақытша болып бөлінеді. Тұрақты бүгін 2500-ға жуық тұрақты жұмыс орындарын ұсынсақ, 2000 бізде уақытша жұмыс орындары. Уақытша жұмыс орындарын білесіздер, мынау жастар практикасынан, алғашқы жұмыс орындарынан жұмысқа кіруге, ұрпақтар келісім шарты деген жобаға қатысуға тағы да басқа 2000-ға жуық уақытша жұмыс орындары ұсынылуда. Бүгінгі енді жәрмеңке жұмыс берушіге де, жұмыс іздеушіге де жақсы мүмкін болып табылады. Бүгін техникалық мамандықтар бойынша, педагогикалық мамандықтар бойынша, медициналық мамандықтар бойынша ваканттар, түрлі өндіріс саласы бойынша ваканттар, қызмет көрсету саласы бойынша ваканттар ұсынудамыз. Және де бүгінгі осы ұсынып отырған ваканттарымыз бір апта көлемінде актуалды болып табылады. Осы 5 ауданда орналасқан мансаптық орталықтарында барып, әр жас өзінің ауданына барып жұмысқа орналасуға мүмкіндіктері бар. Жалпы Шымкент қаласы бойынша биыл 57 мың адамды жәрмеңкеге қатыстыру жоспарланған. Оның ішінде қалалық еңбек мобильділігі орталығы тарапынан 16 мыңнан астам халықты жұмысқа орналастыру көзделген. Бірақ ұйымдастырушылардың айтуынша шараға қызығушы халық санас. Атап айтқанда экофарм мекемесі 100-ге жуық бос орындарды ұсынған. Дегенмен жұмыссыз жастардың белсенділігінің төмен болуына байланысты бос орындар өз жұмыскерлерін әлі де күтуде. Специалистерді іздеп келдік. Бізде в основном үлкен тігін производствосы ашылған, 100-200 адамға арналған. Соған бізге тігіншілер керек, механиктер оборудование жөндейтін, технологтар керек, техниктер керек, конструктор, сондай мамандықтар керек. Бұл енді ярмарка өте жақсы. Біз әр ярмарка болған сайын келеміз, қатысамыз. Біраз адамдар келіп атыр. Енді ойдағыдай көп адам келіп атқан жоқ. Жастар осы бізді естіп, біздің мекемеге келсе, өте үлкен мекеме, экофарм деген үлкен производствомыз. Сонда шақырамыз жұмысқа. Тігіншілердің айлықтары минималь 120-дан 200 мыңға дейін жетеді. Специалистарымыздың айлықтары 200 мыңнан 250 мыңға дейін, 300 мыңға дейін жетеді. Сонда айлықтар бізде. Гүлнұр Еркінқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.